иә? Мыналар не бұл? Не бұлар? Не мыналар? Не мына ойыншықтың бәрі қалай аталады, балалар? Қалай аталады? Құрастырғыш ойыншықтар, иә? Құрастырғыш. Құрастырғыш ойыншықтардан не жасаймыз, балалар? Біздер не құрастырамыз? Үй құрастырамыз, сосын тағы не құрастырамыз? Автомат. Автомат, дұрыс айтасыңдар. Бүгін біздер сіздермен бірге сол құрастырғыш ойыншықтардан не құрастырамыз, балалар? Не мынау алдарыңызда жатқан суретте? Бір. 1. Не ол? 1, 2, 3, 3, 4. Сан, иә, сандар алдарыңызда. Сіздер нешедесіздер, балалар? 4-те. Иә, 4-теміз, 5-теміз, иә, балалар? Біздер бүгін құрастырғыштан сандарды құрастырамыз екен. Қане олай болса, балалар, алдымыздағы құрастырғыштардан сандарды құрастырып көрейік. Ал құрастыра қойыңдар. Құрастырайық. Міне, қараймыз мына суретке. Астына міне қара. Кішкентай 4 құрастырғыш қойған екен. Ал, міне сана 1, 2, 3, иә, қоямын. 2 қойдым, үшіншісін қой. Иә, енді үлкенін қоямыз. Үстіне міне қара, көріпсің ба? Бір үлкен қоямыз. Мынаны қоя ғой мында. Мынаны қасына қоямыз. Асықпа, Альбина, асықпа. Енді қоямыз. Міне екі шетінен көрдің бе? 1, 2, 3. Мына жағына 3 құрастырғыш, мына жағына 3 құрастырғыш қоямыз. Иә. Иә, өте жақсы балалар, өте жақсы, Альбина, өте жақсы. Так, Әлихан, сен не құрастырып жатсың? Қандай санды құрастырып жатсың? 2. 2-ні құрастырып жатыр екен, иә? Өте жақсы. Міне, жоғарына. Өте жақсы. Бір-бірімізді қолдап отырайық, балалар, қолымызды шапалақтайық. Айдарбек, сен қандай санды құрастырдың? 1. 1-ді құрастырған екен. Дұрыс құрастырған ба, балалар, Айдарбек? Иә. Иә, дұрыс құрастырған екен, иә? Альбина, Адия, сен әлі құрастырмадың, иә? Адияға көмектесейік, балалар, иә? Иә. Ана Адияға көмектесеміз. Міне, міне. Бір текшенің астына бір құрастырғышты қойдық. Үстіне міне екеу қоямыз, қара міне. Бір, тағы осындай біреу қоямыз. Қоялық. Мында. Енді үлкенін қоямыз. Мында. Мында. Мына жерге қойшы, қоялық. Мына сияқты екеуін қоямыз. Мына жерге. Отыра Әлихан. Үстіне қоямыз. Енді мында біреу. Өте жақсы балалар, иә? Адия да құрастырып болды екен. Біздер қандай сандарды құрастырдық, балалар? 1, 2, 3, және 4. Иә, дұрыс, балалар. Балалар, құрастырғыштармен тек қана сандарды, нәрселерді, бұйымдарды құрастырып қана қоймай, түрлі тақырыптарға байланысты ойындар да ойнауға болады екен. Қазір мен сіздермен дене мүшелеріне байланысты ойын ойнаймыз бірге, иә? Ойнайсыздар ма? Иә. Қане олай болса, балалар, мына жерде суреттерді айтайық. Мынау не, балалар? Ауыз. Ауыз, иә? Ауыз, иә? Солай ма? Иә. Қандай түс, құрастырғыштың түсі қандай, балалар? Ақ. Ақ, иә, оны қоямыз. Ауыз, иә? Мынау не, балалар? Қол. Қол. Түсі қандай құрастырғыш? Қызыл екен. Өте жақсы, балалар. Мынау не, балалар? Аяқ. Аяқ, иә, аяқ екен. Түсі қандай текше? Жасыл. Жасыл екен, иә. Мынау не, балалар? Құлақ. Құлақ екен, иә. Құлақпен не істейміз, балалар, біздер? Естиміз, иә, солай ма? Естиміз ба құлақпен? Тыңдаймыз, иә, солай ма? Түсі қандай құрастырғыш? Сары. Сары, өте жақсы, балалар. Және бізде мынау не, балалар? Бас. Бас, иә? Бас. Бас, бас деп айтамыз, иә? Немесе шаш, иә? Шашымыз да бар ғой басымызда, солай ма? Иә. Сурет. Құрастырғыштың түсі қандай? Жасыл. Жасыл екен, иә, жасыл екен. Енді балалар, не? Мынау не, балалар? Ауыз. Ауыз, иә? Неме? Өте жақсы, балалар. Мынау не, балалар? Аяқ. Аяқ, иә, аяқ екен. Түсі қандай текше? Жасыл. Жасыл екен, иә. Мынау не, балалар? Құлақ. Құлақ екен, иә. Құлақпен не істейміз, балалар, біздер? Естиміз, иә, солай ма? Естиміз ба құлақпен? Тыңдаймыз, иә, солай ма? Түсі қандай құрастырғыш? Сары. Сары, өте жақсы, балалар. Және бізде мынау не, балалар? Бас. Бас, иә? Бас, бас деп айтамыз, иә? Немесе шаш, иә? Шашымызда бар ғой, басымызда, солай ма? Иә. Сурет. Құрастырғыштың түсі қандай? Жасыл. Жасыл екен, иә, жасыл екен. Енді, балалар, мен мынау не, балалар? Ауыз. Ауыз, иә? Немесе тіс деп те айтуға болады, иә? Тістер көрініп тұр ма ішінде, балалар? Иә, міне, тіс. Енді, балалар, иә, біреуі ауыз, біреуі тіс деп аламыз, иә? Біреуі ерін, біреуі ауыз деп айта беріңіз, бәрі бір мағынада. Енді, балалар, бізде мынандай сиқырлы сандық бар екен, иә? Осы сандығымыздың ішінде осындай түсте құрастырғыштар бар екен. Ол құрастырғыштарда суреттер бар екен. Бұл суреттер, құрастырғыштағы суреттер мына түстермен бірдей және осы суреттерге байланысты екен. Қане, сен біреуін ала ғой. Альбина. Көрсете ол балдарға, көрсет не екені. Не мынау, балалар? Дұрыс айтасыңдар, ерін бояйтын. Помада екен, иә. Қайда қоямыз ол? Немен байланыстырамыз? Не істейміз помадамен? Ерінімізді бояймыз. Ерінімізді бояймыз. Қыздар еріндерін бояйды, солай ма? Солай ма, балалар? Иә. Қане, Адия, біреуін ала ғой. Не мынау? Лак. Лак. Не істейміз лакпен, балалар? Тырнағымызды бояймыз. Тырнағымызды бояймыз. Құрастырғыштың түсі қандай, Адия? Қызыл. Қызыл. Қане, қоя ғой. Қайда? Міне, дұрыс, қол, иә? Қолды бояймыз, иә? Хайдарбек, ала ғой. Щетка. Щетка. Иә, тіс тазалайтын щетка. Не істейміз онымен? Тіс шаямыз. Тісімізді шаямыз. Қане, бұның түсі қандай құрастырғыштың? Сары. Сары. Қайда бізде? Жақсы. Өте жақсы. Алихан, ала ғой. Қолға не сурет іліпті? Көрсете ғой балаларға. Ненің суреті, балалар? Не мынау? Құлақ шұқитын. Иә, дұрыс, құлақ шұқитын мақта таяқшалар екен. Олмен не істейміз біздер? Не істейміз, Алихан? Құлағымызды тазалаймыз. Құлағымызды тазалаймыз. Өте жақсы, балалар. Тағы ала ғой, Альбина. Көрсете ғой балаларға. Ненің суреті? Не мынау, балалар? Шампунь. Шампунь. Құрастырғыштың түсі қандай, балалар? Жасыл. Жасыл. Шампуньмен не істейміз біздер? Не істейміз? Басымызды жуамыз. Дұрыс, дұрыс айтасыңдар. Басымызды жуамыз. Қайда қоялық? Қайда? Суретіміз қайда бізде? Өте жақсы, балалар. Қане, Айдарбек, сұрады. Бір суретіміз қалды. Ненің суреті? Көрсете ғой балаларға. Қайшы. Қайшы. Қайшымен не істейміз? Не істейміз қайшымен? Тырнағымызды аламыз. Тырнағымызды аламыз, иә? Аяғымызды, қолымыздың тырнағымызды аламыз екен, иә, солай ма? Қане, оны қайда қоямыз? Түсі қандай құрастырғыштың? Жасыл. Жасыл, жасыл түсті құрастырғыш бар ма бізде қалған? Ненің суреті бар онда, қарашы? Айдарбек, ненің суреті бар? Аяқ. Аяқ. Демек, аяқтың тырнағын аламыз, иә, солай ма? Өте жақсы, балалар. Сендерге ойын ұнады ма? Иә. Не істедік біздер, балалар? Не істедік? Не құрастырдық? Құрастырғыш. Құрастырғышта не құрастырдық біздер? Нені құрастырдыңдар сендер алдарында? Не мынау? Құрастырғыш. Иә, құрастырғыш қой. Құрастырғышта не құрастырдыңдар сендер? Бір. Не ол бір деген? Сан. Сан. Дұрыс айтасыңдар. Сан құрастырдық. Қане, санайықшы бірден бастап беске дейін. Бір. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Өте жақсы. Мынау, балалар, текшелер. Түстері қандай? Мынау қандай түс, балалар? Қызыл. Қызыл, иә? Пішін қандай? Красный. Жоқ, пішіні қандай? Үш бұрыш. Үш бұрыш. Өте жақсы, балалар. Мынау қандай? Үш бұрыш. Үш бұрыш түсі Қызыл. қызыл. Өте жақсы, балалар. Мынау не, балалар? Сары. Сары. Не бұл? Төрт бұрыш. Не бұл? Төрт. Текше, иә? Текше, иә? Төрт бұрыш деп те айтуға болады, шаршы деп те айтуға болады, иә, балалар? Одан біздер шатыспаймыз. Мынау не, балалар? Қызыл. Қызыл. Не бұл? Төрт бұрыш. Төрт бұрыш, иә. Текше деп айтамыз, иә? Өте жақсы, балалар. Сіздерге рахмет көп көп.